қарағандылық кәсіпорын лак пен бояудың жаңа түрін шығаруды қолға алды жаңа тауар аяз бен отқа төзімділігімен ерекшеленеді бактерицидтік бояудың құрамына күмістің ионы қосылады бұл бояу ғимараттан өрт шыққан жағдайда жалынның жайылмауына себепші болады дейді мамандар происходит спучивание краски во время пожара и өрт кезінде боялған сыр көтеріліп жылу өткізбейтін қабат пайда болады ол металдан және темір бұйымдарынан жасалған жабындарға жалынды жібермей ұстап қалады бұл 45 минуттан үш сағатқа дейін ғана жетеді бұл аралықта өрт сөндіру қызметі де келіп үлгереді өнімдердің сапасын арттырып түрін көбейту кезінде мұнда еуропаның лак және бояу өндірісіндегі көшбасшы зауыттардың технологиясы қолданылады Суған сәйкес қарағандылық технологтар францияда тәжірбеді өткен елімізде тек осы зауыт француз технологиясымен жұмыс жасайды модульная технология она заключается в том что имеет заманауи технология бояулардың сан түрін өңдеуге мүмкіндік береді өнімдеріміз сапасы жағынан импорттық өнімдерден кем түспейді тіпті біздің өнімді алу халыққа тиімді себебі біздің бояуларымыз әлдеқайда арзан зауыт өнімдерінің нарыққа шыққанына он жыл болды өндіріс көлемі жылына 200 миллион теңгені ұрайды. мұнда өнімнің 20-дан астам түрін шығарады қарқыны мықты кәсіпорынның өнімдері отандық нарықта үлкен сұранысқа ие